Сәлем, әлем! Қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Тамаша, Қайтпас 2 мөлтек ауданынан шағын ғана үйіміз сатылымға шығып тұр. Мінекей, осындай керемет ауласы бар, 6,5 соттық жер телімі. Мінекей, аккуратный, жас отбасыға арналған тамаша үйіміз дап дайын сатылымға шығып тұр. Алдында тамаша ауласында дайын бау-дарағы бар, черешня, алма дейсіз ба. Ар жағында летний санузел. Мінекей, өте үлкен бастырма бірнеше автокөліктерге. Үйдің бәрі термопанельмен қапталған. Мінекей, қазір үйдің артқы ауласын да көрсететін боламыз. Қазір үйдің ішін көреміз. Мінекей, мынау кухнясы, полностью шкафтар бәрі встроенный, теплый пол, аулаға қарайтын есігі бар. Мінекей, үйіміздің ішіне кірдік. Төбе биіктіктері өте биік, где-то 3,2-ні құрайды. Шағын үй. Мынандай тамаша прихожая, кірген кезде санузел, мынау холл. Кіре берісте мынандай бір үлкен спальня екен, аулаға қарайтын есігі, терезесі. И мынау төрде зал бөлмесі, әдемі проект жастарға. И через зал мынандай полностью встроенный шкафтармен өте үлкен балдарға арналған детская комната, биік, мінекей. И өте үлкен, ұзыннан ұзын детская комната. И және мына жер өте үлкен г-образный холл. И төрде тағы бір спальня.